тәуелсіздікке бастаған осы ерен ерліктер өнегесі тарихи мүмкіндікті мүлт жібермей біздің бәрімізді тәуелсіз Қазақстан мемлекетін құруға жұмылдырды. 1991 жылдың 16 желтоқсанында қабылданған Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заң Еуразия құрлығының жүрек тұсындағы ежелден ұлы дала атанған ұлан-ғайыр өлкеде жаңа мемлекеттің пайда болуына негіз болды. Қуанышы мен қиындығы қатар келген тәуелсіздік егемен еліміздің әлеуметтік-экономикалық әл-ауқатын, мәдениеті мен рухани келбетін бұрын болып көрмеген биік деңгейге көтерді. Егемен дамудың 25 жыл ішінде Қазақстан әлемнің ең дамыған 50 елінің қатарына енді. Стратегия 2030-ды мерзімінен бұрын іске асырды. Стратегия 2050 100 нақты қадам баршаға арналған қазіргі мемлекет ұлт жоспарын құрды. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымындағы салтанатты төрағалық, Астана саммиті, Ислам конференциясы ұйымындағы, Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы, Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңестегі, Еуразиялық экономикалық одақтағы төрағалық бұл елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың дана әрі көреген саясатының арқасында қол жеткізілген үздік жетістіктер. Қазақстан бүгінде тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің арасында жаңғырту мен дамудың көшбасшысы. Тағдыр бізге қос бақытты бірге сыйлады. Оның бірі тәуелсіздік. Енді бірі елді өркениет көшіне бастаған тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қазақ елінің танымалдығы артқан сайын оның тәуелсіздігі орныға түседі. Тәуелсіз мемлекет құру жылдарында елбасымыздың әр жылдары айтқан қанатты сөздері мен ойлары тәуелсіздіктің әр жылы бұл жаңа Қазақстан тарихындағы тұтас дәуір екендігін дәлелдейді. Теперь я надеюсь, что уже наш опыт кому-то пригодится. Казахстанский опыт становления государства, строительства государства. Впервые в истории моего народа я оказался во главе первым президентом, поставил экономику на ноги, улучшил жизнь людей 19 раз за 20 лет. Теперь Казахстан знает во всем мире. И его флаг висит в Организации Объединенных Наций. Разве это не есть гордость, что мое поколение именно это сделало? Этого больше никто не повторит, потому что такого не будет.